Өңірімізде жөнделіп жатқан кейбір мектептер уақытында тапсырылмауы мүмкін. Облыс әкімі мәселені бір ай ішінде шешуді тапсырды. Қыс арбаңды, жаз шанаңды сайла. Ғабит Мүсірепов ауданының шаруалары шабындыққа шалғы салып, тонна-тонна шөп дайындап жатыр. Заманына сай адамы. Солтүстік қазақстандықтар СМ маман дайындайтын тегін курсқа қатысуда. Курс соңында сертификат табысталады. Жазғы демалыс білім нысандарын қайта қалпына келтіретін уақыт. Биыл өңірде шамамен 50 мектепке күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл мақсатқа бюджеттен 4 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінген. Алайда белгілі себептерге байланысты кейбір оқу ошақтарындағы жөндеу жұмыстары қыркүйек айына дейін аяқталмайтын көрінеді. На сегодняшний день бірнеше мектепте жөндеу жұмыстары жаңа оқу жылына дейін аяқталмай қалуы мүмкін. Айыртау ауданындағы Новосветловская мектебінде қайта қалпына келтіру жұмыстары тек 15%-ға, Тайынша ауданындағы Донецкая мектебінде 10%-ға ғана атқарылған. Жөндеу жұмыстары кестеге сай жүргізілмей жатыр. Себебі құрылыс материалдары жетіспейді және жұмысшы саны аз. Ғабит Мүсіреп ауданындағы Ломоносов мектебінде де жөндеу жұмыстарының тек 40% істелген. Бұл білім ұясында да оқу жылына дейін үлгермейді. Осындай мәселе тағы 15 мектепте туындап отыр. Аймақ басшысы барлық жауапты мамандарға мектептерді жөндеу жұмыстарын тамыздың 25-іне дейін аяқтауды тапсырды. Жыл сайын өңірде білім саласын дамытуға едәуір қаражат бөлінеді. Биыл аталған мақсатқа 138 миллиард теңге ақша бөлінді. Бұл жалпы облыста қаржыландырудың 30%-ын құрайды. Кемшілікті жою үшін үлкен жұмыс жасау керек. Соған кірісіңіздер. Бүгіннен бастап кірісіңіздер. Қандай мектептер дайын емес. Уақыт аз қалды. Санаулы уақыт бір ай. Бір айдың ішінде бүкіл жұмыстарды бітіріп тастау керек. Бірінші қыркүйекте мектеп дайын болу керек. Бүкіл әкімдерге осыны айтып отырмын. Барлық әкімдер тыңдап отырсыңдар ғой. Күн тәртібіндегі екінші мәселе өңірдегі спорт саласын дамыту. Соңғы 5 жылда бұл саланы қаржыландыру көлемі 6 миллиард теңгеге артты. Биыл спорт саласына бюджеттен шамамен 11 миллиард теңге бөлінді. Бұл жаттықтырушылар мен мұғалімдердің жалақысын көтеруге, аудандарда заманауи дене шынықтыру сауықтыру кешендерін салуға, облыс тұрғындарының қатысуымен өтетін түрлі спорттық іс-шараларды ұйымдастыруға мүмкіндік берді. Жалпы өңір халқының 42% салауатты өмір салтын ұстанады. Соңғы жылдары балалар спортын дамытуға да ерекше көңіл бөлініп келеді. В регионе насчитывается более 99 тысяч. Өңірде 5 пен 17 жас аралығындағы 90 мың бала бар. Олардың 46 мыңы тегін спорт үйірмелерімен қамтылған. Және мемлекеттік спорттық тапсырысқа байланысты ақылы үйірмеге баратын балаларды тегін түріне ауыстыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Биыл 3 мыңға жуық бала спорттың 15 түрі бойынша тегін үйірмемен қамтамасыз етіледі. Және Саумалкөл, Явленка, Пресновка мен Новоишимде спорттық сауықтыру кешенін салу жұмыстары қарқын алды. Аймақ басшысының айтуынша облыста спорт саласы қаржыландырылып жатыр. Қолдау да бар. Бірақ спортты өркендету жұмыстары көңіл көншітпейді. Айдарбек Сапаров спортты инфрақұрылымды дамытып, тұрғындарға қол жетімді етуді тапсырды. Облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасына, Петропавл мен аудан әкімдеріне барлық спорт нысандарына мониторинг жүргізіп, жағдайын жақсартуды тапсырам. Қазанның біріне дейін уақыт берем және спорттық сауықтыру кешендерінің құрылысы аяқталып, жыл соңына дейін қолданысқа берілуі керек. Облыстық білім басқармасы аймақ басшысының тапсырмасын жаңа оқу жылына дейін орындауы тиіс. Ал дене шынықтыру және спорт басқармасы солтүстік қазақстандық спортшылардың алда болатын Азия ойындары мен олимпиадаға дайындығын баса назарға алуы керек. Данаш Хамзина, МТРК. Қыстың қамын жазда ойла дегенді басты назарда ұстайтын Ғабит Мүсіреп ауданының шаруалары шөп шабу науқанын бір ай бұрын бастаған. Қазір іс қызу жүріп жатыр. Бұл Бірлік ауылы тұсындағы ЕС Глобал Агро серіктестігінің шабындығы. Мамандар мал азығы ретінде биыл дәруменге бай шөп өсіріпті. Мы находимся на поле суданская трава 800. Біз қазір Судан шөбінің егістігіндеміз. Аумағы 800 гектарды құрайды. Бүгінге дейін 300 гектардағы мал азығы орылды. Шабындық басында 3 техника жүр. ЕС Глобал Агро серіктестігінде жақын маңдағы ауылдардың да тұрғындары еңбек етеді. Таңмен таласа тұратын олар жалақыға кіріктіріп, бірнеше тіркеме шөп алады.
Александр Гельцер аудандағы іргелі агроқұрылымда 10 жылдан астам жұмыс істейді. Азамат шөп шабу науқанына жылда білек сыбана қатысады. Месяц почти. Остан бір ай бұрын шабындыққа шалғы түсірдік. Бір күнде 40 гектар жерді еңсереміз. Ауылда күн көру үшін мал ұстау керек, ал малға азық қажет. Сондықтан күнделікті тынымсыз еңбек етеміз. Өзім малға қажетті шөпті жеткізіп алдым. Жалпы бірлік ауылдық округінде 1200-ге жуық адам тұрады. Оның 22-сі мүгедектігі бар тұрғын. 190-ға жуығы зейнеткер болса, 15-і көп балалы отбасы. Халықтың дені мал ұстап күн көріп отыр. Заготовили 450 тонн. Қазіргі уақытқа дейін 450 тонна мал азығын дайындадық. Шөппен ауыл тұрғындары, зейнеткерлер, көмекке мұқтаж жандар және қызметкерлер қамтамасыз етілуде. Жұмысшыларға шөптің тоннасы 12 000 теңгеден сатылады. Агроқұрылым өкілдері биыл 1100 тонна шөп шабуды мақсат етіп отыр. Оның бір бөлігі серіктестіктің кешендеріне жеткізіледі. Қазір мұнда 250 ірі қара мен 30 жылқы бар. Басшылық болашақта тұяқтылардың басын көбейткісі келеді. В данный момент в хозяйстве имеется 250 поголовья. 250 ірі қара малдың 70-тен астамы аналық. Осы жылы өз қаражатымызға бұзаулар сатып алдық. Қазақтың ақбас сиырын көбейткен келеді. Келесі жылы 100 басын алсам ба деп отырым. Бізді қызықтыратын бағыт ет өндірісі. Қазір сатуға 40 бұқа дайын тұр. Әзірге қандай бағамен және кімге сататынымыз белгісіз. Қарастырып жатырмыз. Осы күнге дейін Ғабит Мүсірепов ауданында 32 000 тоннадан астам шөп жиналған. Жалпы биыл облыс бойынша мал азығына деген қажеттілік 940 000 тоннаны құрайды. Аснури Абдулла, Александр Янсен, МТРК. Қазақстанда пайдаланылмай келген 7 миллион гектардан астам жер мемлекетке қайтарылды. Бұл туралы Ауыл шаруашылық министрлігіне сілтеме жасай отырып, ЛС агенттігі хабарлады. 7,2 миллион гектар жердің 5,4 миллионы өткен жылы қайтарылып алынса, қалғаны биылғының үлесінде. Бұл жер учаскелердің барлығы мақсатында пайдаланылмаған немесе заңсыз берілген. Бүкіл ел бойынша жыл басынан бері жер пайдаланушыларға қатысты 800-ден астам жоспардан тыс тексеріс жүргізіліпті. Нәтижесінде заң бұзушылықтарды жою бойынша 355 нұсқама берілген. Осы орайда 199 материал сот қарауында жатыр. Жыл соңына дейін тағы 5 миллион гектар ауыл шаруашылық жерді қайтару жоспарланып отыр. Қазір Назарбаев көшесіндегі нөмірі 23-ші үйде жылыту маусымына дайындық жүріп жатыр. Мұнда арнайы қондырғының көмегімен құбырлар жуып шайылуда. Пәтердегі қолайлы температура әзірлікке тікелей байланысты, дейді Светлана Ковалева. Нәзік жанды осы үйде 40 жылдан астам тұрады. Бұрын қытымыр қысқа үйді жылыта алмай қиналған сәттер болыпты. Өмірлік сабақ алған тұрғындар жылда бір жеңнен қол шығарып жазда дайындалады. Если не провести промывку и опрессовку, құбырларды шайып қысым жібермесе жылыту маусымында төтенше жағдайда орын алуы мүмкін. Сол себепті бұл жұмыс жыл сайын жаз атқарылады. Соңғы жылдардағы қыс мен үшін өте суық болды, бірақ үйдегі термометр плюс 26 градусты көрсетіп тұрды. Бәрі дайындықтың арқасында дегім келеді. Әр үйдегі жылу жүйесі қысымға төтеп беруі керек, дейді мамандар. Үй тексерістен өткеннен кейін дайындық туралы сертификат беріледі. Бір үйдегі жуып шайу жұмыстары орташа есеппен 2 сағатқа созылады. Осы орайда пайдалана кетіп, жылу маусымына дайындықты қазіргі уақытта жүргізіп, 42-тің ішінен дейін жеткізбей, осы уақытта өткізулерін сұраймыз. Жыл сайынғы маусымда бір 20-30 көп қабатты, көп пәтерлі үйлер осы жұмысты уақытында өткізбейді. Петропавлда 1100-ден астам көп қабатты үй болса, соның әзірге 268-і ғана дайындықтан өткен. Гүлден Сембаева, Азамат Баймұқан, МТРК. Петропавлда 63 жастағы ер адамның қылығы жаға ұстатты. Ол аулалардың бірінде өрескел іс әрекетімен 2 жасөспірім қызды қорқытқан. Бұл туралы әлеуметтік желілердің бірінде жазылды. Ер адам психологиялық және есірткілік есепте тұрмаған және бұған дейін әкімшілік жауапкершілікке тартылмаған. Аталған факті Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 124-ші бабының 1-ші бөлігі жас балаларды азғындық жолға түсіру бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексерудің бірыңғай тізіліміне енгізілді. Оқиғаның мән-жайын анықтау үшін тергеу жүріп жатыр. Оның нәтижесі бойынша процестік шешім қабылданады.
Облыс орталығында ВАЗ көлігін тізгіндеген 24 жастағы жігіт скутерлі баланын соғып кетті. Оқиға Назарбаев пен Шәжімбаев көшелерінің қиылысында болды. Солға бұрылу кезінде машинада отырған ер адам қарама-қарсы бағытта келе жатқан қос дөңгелекті көлікке жол бермеген. 15 жастағы бала жедел жәрдеммен ауруханаға жеткізілді. Медициналық көмек көрсетілгеннен кейін үйіне жіберілген. ВАЗ автокөлігі арнайы тұраққа қойылды. Жүргізушісі сау болған. Тергеп-тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Желание не стоять здесь, в подъезде, чтобы кражи не участилось, чтобы кражи не было. Это же все-таки ваше имущество, так же? Үй алдында немесе подъезде жай тұрған велосипедті қолды қылу оңайдың оңайы. Қолының қыспасы бар ұрылар оны ешкімге білдіртпей жетеле кетеді. Мамандардың айтуынша әсіресе велосипедім жоғалды деген жоқ іздеушілер жазда көбейеді екен. Полиция қызметкерлері қазір қалада алдын алу шарасын өткізіп жатыр. Тұрғындарға қауіпсіздік ережелерін барынша көп түсіндірілсе, ұрлық та мейлінше азаяды дейді. Петропавл қала аумағында шілденің 25-28 аралығында Петропавл қала басқармасының қызметкерлері велосипед акциясын жүргізеді. Бұл акцияның мақсаты велосипед ұрлықтарын алдын алу. Сол мақсатта қызметкерлер парақшалар таратып, тұрғындар мен алдын алу жұмыстарын жүргізіп, оларға велосипедтердің далаға тастамай, оларды үйлеріне кіргізіп, подъездерде қалдырмау жұмыстарын жүргізеді. Петропавлда жыл басынан бері 35 велосипед ұрлығы тіркелген, соның 17-сі әлі ашылған жоқ. Гүлден Сембаева облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Ойрандалған отбасы ренжулі туған туыс жолда қалған мансап. Бұл арамзалардың арбауына түскен адамның қилы тағдыры. Экстремизмнің, терроризмнің және құқық бұзушылықтардың алдын алу үшін теріскелік тәртіп сақшылары халық арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Қала ішінде аудан орталықтары мен ауылдарда жаднамалар таратылды. Сонымен қатар деструктивті діни ағым ұстанушылардан сақтану жолдары егжей-тегжейлі түсіндірілді. Тәжірибеге сүйенсек, көбінесе арамзалар тұрғындардың ой санасын интернет желісі арқылы улап қатарға тартады. Бәз біреулер ұсынған діни әдебиет термин материалдардан да сақ болу керек. Олар тек ғибадат үйі, рухани білім беру ұйымдары мен стационарлық үй-жайларда ғана таратылатынын ұмытпаған жөн. Шілденің бірінен бастап елімізде жеке кәсіпкерлердің электрондық платформаларда сауда жасауына арналған пилоттық жоба іске қосылды. Петропавлда мұндай 700-ге жуық адам бар. Жобаға қатысу ерікті түрде жүргізіледі. Оның басты артықшылығы салықтық тексеруді азайтып, уақытыңызды үнемдейді. Пилоттық жобаға қатысу ерікті болып табылады. 14-14 нөмірі бойынша пилоттық жоба туралы қол жетімді ақпарат біле аласыз. Қалалық мемлекеттік кірістер басқармасы мамандарының хабарлауынша, бұған облыс орталығының көптеген кәсіпкерлері қызығушылық танытқан. Жаңа жүйені мемлекеттік кірістер комитеті іске қоспақ. Жобаға қатысу үшін кәсіпкер өтінім беру қажет. Азамат электрондық сауда алаңдарында сауда жасайтын жеке кәсіпкер болу керек. Сондай-ақ оңайтылған декларация немесе арнайы бөлшек режимін қолдану қажет. Серіктес банк сатушылардың салықтарды дер кезінде төлеуін қамтамасыз ету мақсат пуш хабарламалар жіберіп отырады. Пилоттық жоба тамыз қыркүйек айларында іске қосылуы тиіс. Гүлден Сембаев, Александр Янсен, МТРК. Әсімі маманы еңбек нарығында зор сұранысқа ие. Бүгінде әлеуметтік желілерді пайдаланбайтын адам кем деген. Ғаламтор біреулер үшін жайғаны ақпарат әлемі, таныстық аланы болуы мүмкін, ал біреулер үшін нағыз табыс көзі. Бір қызығы маман болу үшін арнайы жоғары оқу орнын бітірудің қажеті жоқ. Ең бастысы ынта болса болғаны, дейді Альбина Ғалымова. Осы орайда Петропавлда SMM кәсіпті дамытудың тиімді құралы атты тегін курс өтіп жатыр. Многие недооценивают социальные сети и SMM в частности. Көптеген адамдар ғаламтордың әлеуетін дұрыс бағаламайды. SMM маман болу үшін әдемі суреттермен сторис салу жеткілікті деп ойлайды. Бірақ олай емес. Стратегиялық көзқарас дұрыс аналитика болу керек. Әлеуметтік желілердің алгоритмі ешқашан бір орында тұрмайды. Әрдайым өзгеріп, жаңарып отырады. Сондықтан барлығына бейімделе білу керек. Біз курста парақшаны дұрыс жүргізу, аудиториямен жұмыс істеу, ғаламтордың артықшылықтарын пайдалана білу секілді көптеген ақпарат береміз, іс тәжірибе жүзінде де көрсетеміз. Біздің қоғамда әлеуметтік желі жастар отыратын жер, немесе уақытты босқа құрту деген түсінік қалыптасып қалғаны жасырын емес. Бірақ білімде шекарада шектеу де жоқ. Дамимын деген адам үшін жас айырмашылығы маңызды емес. Курсқа қатысушылардың бірі Роза Шакенова заман көшіне ілесе білу керек дейді.
халықтың көпшілігі әлеуметтік желіге бет бұра бастады. Көпшілігі Инстаграмда отырады, Фейсбукта отырады, жаңалықтың барлығын лентадан қарайды деген сияқты, сондай заман болып кетті ғой. Сондықтан қазіргі кезде әлеуметтік желілерді дамыту қажет деген ой туды, бірақ сол менің қолымнан аса келмейді екен. Әлеуметтік желілерімді, өз парақшаларымды, аккаунттарымды жүргіземін. Бұған дейін Солтүстік Қазақстан газетіне кімді жүргізген болатынмын да, бірақ қазіргі кезде Айқын газетінде жұмыс істеймін, тек өзімнің әлеуметтік парақшаларымды жүргізіп жүрмін. Бірақ соларды кәсіби деңгейде өте жоғары деңгейде жүргізіп жүрмін деп айта алмаймын. Барлығы орнында тұрмайды ғой. Заман көшіне ілесу керек, заман талабына сай болу керек. Сондықтан қазір өз аккаунттарымды кішкене халыққа танымал ету үшін және кәсіби деңгейде жүргізу үшін осы курстарға келдім. Оқытудың ұзақтығы 2 аптаға созылады. Жұмыс күндері 4 сағаттан болады. Үй тапсырмаларын беріп жатыр бізге. Үй тапсырмаларды үйде орындаймыз. Кешкі 10-ға дейін орындау керек деген уақыт белгіледі. Бірақ барлығы оңай деп айта алмаймын. Оқу деген инемен құдық қазғандай ғой. Бүгін 3-ші күн сабақ болып жатыр. 4 сағаттан күніне. Одан қалды Әлбина бізбен жеке-жеке де жұмыс істейді әрқайсымызбен. Әрқайсымыздың парақшамызды талдайды. Профилімізді әдемілеп безендіру жағынан көмек көрсетіп жатыр. Сабақтар интерактив түрінде өтіп жатыр. Тек қана таза теория емес, негізінен практика және тыңдаушылардың барлығы дерлік белсенді деуге болады. Тегін оқытуға 30-ға жуық қыз келіншек қатысып жатыр. Сабина Арсалиева декреттік демалыстағы ана. Күн ұзаққа үйде отырмай жаңа білім меңгеруді жөн көрген. Ол курсқа бөпесімен бірге келіпті. Одним обычным вечером мне муж предложил пройти. Бір күні кешкі уақытта маған күйеуім осы курсқа қатысып көруді ұсынды. Мен әрине бұндай курс бар екенін естігенде таңырқап қалдым. Бірден келістім. Себебі бұл мен үшін зор мүмкіндік. Байқап отырғаныңыздай мен декреттік демалыстағы анамын. Әр уақытымды пайдалы өткізгім келеді. Болашақта өз бизнесімді бастау жоспарда бар. Жалпы әйелдер кәсіпкерлігін дамыту орталығының мамандары мен кәсіпкерінің жобасы аясында қазан айының соңына дейін 6 бағыт бойынша курс өткізуді жоспарлап отыр. Олар тігіншілік, SMM, менеджер маркетплейс, барбер, визажист және кондитер салалары. Бүгінде тігін тігу курсын 20 нәзік жанды аяқтап, сертификаттарын қолдарына алыпты. Все профильные обучения. Бұл оқытылып жатқан бағыттардың барлығы дерлік қызықты, сұранысқа ие салалар. Жақын арада менеджер маркетплейс бойынша оқыту басталады. Қатысқысы келетіндердің қатары көп. Қазір өзінде топқа 32 адам жиналып қалды. Оқытатын тренер арнайы Алматы қаласынан келеді. Басқа бағыттарға қатысатындардың саны да толығып жатыр. Курс соңында қатысушылар алған білімдерін қорытындылайтын тест тапсырады. Мамандар барлық 6 сала бойынша 130-дан астам әйелді оқытуды жоспарлап отыр. Аснури Абдулла, Азамат Баймухан, Александр Янсен, МТРК. Солтүстік Қазақстан облысында ауыл аманаты бағдарламасы бойынша өтініштерді қабылдау тоқтатылды. Өңірімізге бөлінген 1,8 миллиард теңгеге 250 өтінім қабылданыпты. Тұрғындар бағдарламаға іске қосылғаннан бастап белсенді атсалысты. Алғашқы айда жалпы сомасы 950 миллион теңгені құрайтын 120 өтінім берілген. Негізінен ауыл тұрғындарының жылқы, ұсақ және ірі мал шаруашылығын дамытуға деген ниеті мол. Содан кейінгі кезекте жүк тасымалдау мен сауда. Бірінші мақұлданған жоба Бескөл ауылы тұсындағы тасжол бойында өзіне-өзі қызмет көрсететін көлік жуу орны. Жалпы бұл ауыл тұрғындарының табысын арттыруға арналған бағдарлама. Оған жұмыссыз азаматтар, кәсіпкерлер, қысқартылған жұмысшылар, жеке қосалқы шаруашылықтар мен өзін-өзі жұмыспен қамтығандар және атаулы әлеуметтік көмек алатындар қатыса алады. Басты шарт олар бизнес жобаларын ауылды жерлерде жүзеге асырулары керек. Аманат партиясының жергілікті өкілдері мұқтаж жандарға қол ұшын созуда. Белсенділер жалғызбасты зейнеткерлердің үйіне барып, үй шаруасына көмектеседі. Яғни су тасып, бақшаның арам шөбін жылып, ауласын тазалайды. Аға буын өкілдері көбінесе жомарт жерлестерімізге тікелей хабарласады. Кей кезде ардагерлер кеңесі де ақпарат алмасады екен. Ал кейбірде жастар рухы жастар қанатының мүшелері көмекке зәру теріскейлікте жайлы кездейсоқ біледі. Мәселен, белсенділерінің бірі әжесінің көршісіне жәрдем керек екенін естіпті. Қыз жігіттер бірден жинала кетіп, петропавлдықтың үйіне барған. Жалпы солтүстік қазақстандық аманаттықта жыл басынан бері 100-ден аса тұрғынға көмектескен.